Heaven ағылшын тілі пәні әдістемелік бірлестігі. Бірлестік жетекшісі Шамшатова Ләззат Бердібековна. Heaven ағылшын тілі әдістемелік бірлестігінің өзекті тақырыбы: білім беруді дамытудың мемлекеттік бағдарламасы негізінде ағылшын тілі сабағында жаңартылған білім беру мазмұны бойынша жаңа әдіс-тәсілдерді қолдану арқылы бәсекеге қабілеттілікті арттыра отырып, оқушылардың білім сапасын көтеру және жеке тұлға тәрбиелеу. Heaven ағылшын тілі әдістемелік бірлестігінің мақсаты: бәсекеге қабілеттілікті арттыру барысында тиімді әдіс-тәсілдерді пайдалану, АКТ-ны қолдана отырып, оқушылардың білім сапасын жетілдіру, шет тілінде еркін түсініп сөйлеу дағдысын дамыту. Ағылшын тілі әдістемелік бірлестігінің жұмыс міндеттері: білім алушылар мен мұғалімнің ақпараттық сауаттылығын арттыру жұмыстарын жүргізу, түрлі білім беру платформаларында жұмыс жасау дағдыларын жетілдіру, жаһандық өзгерістерге психологиялық тұрғыдан өзін еркін ұстай алатын тұлға тәрбиелеу. Ағылшын тілі пәні әдістемелік бірлестігінде 31 мұғалім жұмыс жасайды. Олардың жоғары білімдісі 29 мұғалім, арнаулы орта білімдісі 2 мұғалім, магистр дәрежесінде 2 мұғалім, педагог сарапшы 2 мұғалім, педагог модератор 8 мұғалім.